Түркияда тергеушілер Стамбулдағы Саудия консулдығын тінтуді жалғастырды. Олар дипломатиялық нөмірі бар көліктерді тексерген. Бұған қоса ғимарат ішіне жарық түсіріп, мұқият қарап шықты. Бұған дейін полиция консулдыққа дүйсенбіде кірген еді. Олар қазанның екісінде осы ғимаратқа кіргеннен кейін жоғалып кеткен Джамаль Хашогиді іздестіріп жатыр. Түркия билігінің пікірінше, саудиялық журналист консулдық ішінде азапталып өлтіріліп, кейін оның денесі шығарылған. Сәрсенбіде тергеушілер Саудия консулының резиденциясын, оның шатыры мен көлік тұрағын тінтіп, аумаққа дрон ұшырған. Кеше Саудия корольдігі мен Түркияда болған ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео журналистке қатысты нақты мәлімет апта соңына қарай белгілі болатынын айтты.